Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы хан шатыр, ерекше ғимарат. Бүгінгі сабақта тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бересің және сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырасың, мазмұндайсың. Мәтінді немесе оның бөлімдерін мәнерлеп оқисың, шолып оқисың, рөлге бөліп оқисың. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздеріне назар аударайық. Шебер, гүлзарлар, тропикалық бақтар, ойын-сауық орталығы. Мен хан шатырға бардым. Сен хан шатырға бардың ба? Сіз хан шатырға бардыңыз ба? Ол хан шатырға барды ма? Оқушылар, жаңа сөздерді сөздік дәптерімізге жазып алайық. Оқы, қайтала. Сәулет өнері, ойын-сауық орталығы. Хан шатырдың ішінде тропикалық бақтар, гүлзарлар бар. Ғимараттың сәулетшісі өз ісінің шебері. Бірінші тапсырма. Мәтінді тыңда, сұрақтарға жауап бер. Хан шатыр сәулеті ерекше ғимарат. Хан шатыр ең үлкен сауда орталығы әрі ойын-сауық кешені. Оның күмбезі темірден, шыныдан жасалған. Ғимараттың жобасын атақты британдық сәулетші Норман Фостер жасаған. Ол өз ісінің шебері. Оқушылар, сұрақтарға назар аударайық. Хан шатыр қандай сәулет өнеріне жатады? Хан шатыр қандай орталық? Хан шатырдың жобасын кім жасаған? Мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап берейік. Сұрақтарға қалай жауап бердік? Жауабымызды бірге тексерейік. Хан шатыр қандай сәулет өнеріне жатады? Хан шатыр ерекше сәулет өнеріне жатады. Хан шатыр қандай орталық? Хан шатыр ойын-сауық кешені әрі ең үлкен сауда орталығы. Хан шатырдың жобасын кім жасаған? Хан шатырдың жобасын сәулетші Норман Фостер жасаған. Оқушылар, сендердің де жауаптарың сәтті шықты деген ойдамын. Екінші тапсырма. Мәтінді рөлге бөліп оқыңдар. Бұл хан шатыр ма? Оның ішінде не бар? Иә, бұл ең үлкен сауда орталығы әрі ойын-сауық кешені. Онда сауда орындары, тропикалық бақтар, гүлзарлар бар. Ғимараттың қабырғасы неден жасалған? Қабырғасы темірден, шыныдан жасалған, іші жарық. Жүр, кірейік. Үшінші тапсырма. Мәтін мазмұнына қатысты суреттерді тап. Оларды мәтін мазмұнына сәйкес орналастыр. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Оқушылар, тапсырманың жауабын бірге тексерейік. Мәтін мазмұнына берілген суреттердің барлығы қатысты. Мәтін мазмұны бойынша олардың реттік саны 3-ші, 2-ші, 1-ші, 4-ші. Оқушылар, сендердің де жауаптарың сәтті шықты деген ойдамын. 4-ші тапсырма. Үлгіге қара. Мына балаларға қазақша ат қой. Олар хан шатыр туралы бір-бір сөйлемнен айтсын. Олардың сөзін дәптеріңе жаз. Оқушылар, жұмыстарыңа сәттілік тілеймін. Балаларға қандай ат қойдық? Олар хан шатыр туралы не айтты? Бірге тексерейік. Марат. Хан шатыр Астанадағы ең әдемі ғимарат. Асан. Хан шатырдың сәулеті ерекше. Айару. Хан шатыр керемет ғимарат. Айдос. Хан шатырдың іші жарық. Оқушылар, сендердің де жауаптарың сәтті шықты деген ойдамын.
Бесінші тапсырма. Суретке қарап, сөйлемді толықтыр. Оқушылар, іске сәт. Сөйлемді қалай толықтырдық? Біз ұсынған жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Астана – әсем қала. Хан Шатыр – Астанадағы ең әдемі ғимарат. Оның қабырғасы темір мен шыныдан жасалған. Хан Шатырдың ішінде субұрқақ бар. Ғимаратта бірнеше қабат бар. Оқушылар, сендердің де тапсырманы дұрыс орындағандарыңа сенімдімін. Алтыншы тапсырма. Жағдаят. Сен Хан Шатырдың жобасын жасаған шетелдік сәулетшімен кездесіп қалдың. Амандасып сөйлес. Диалогте осы ғимараттың ерекшелігі туралы айтыңдар. Үлгі. Сәлеметсіз бе, Норман Фостер мырза? Астанаға қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет. Норман Фостер мырза, Хан Шатыр сіздің қиялыңыздан шыққан сәулет ғажайыбы. Өте ерекше жоба. Хан Шатыр туралы не айтасыз? Хан Шатырдың сіздерге ұнайтынына сенімді болдым. Өйткені Хан Шатырдың жобасын жасау үшін ерекше технологиялар мен материалдарды пайдаландым. Оқушылар, үлгіге қарап, өздеріңнің диалогтарыңды құрастырып көріңдер. Кел жаттайық. Оқушылар, жұмбақты бірге оқып жаттайық. Мөлдір мұз арқылы нұр төгіп күн тұрар. Ғимарат әр күні тазарып құлпырар. Жауабы терезе. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабақтан не үйрендік? Тыңдаған материалдың мазмұны бойынша сұрақтарға жауап бердің және сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастырып мазмұндадың. Мәтінді немесе оның бөлімдерін мәнерлеп оқыдың, рөлге бөліп оқыдың. Енді бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы кері байланыс жасайық. Сендерге барлық тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Үйге тапсырма. 121 беттегі 7-ші тапсырма. Суреттерге қара, қайсысы ерекше ұнайды? Сипаттап жаз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.